Сәлем жақсыларым. Бүгін мен сіздерге QR код жасаудың қарапайым әрі тиімді әдістерін көрсетемін. Егер сіздерге ыңғайлы әрі тез шешім керек болса, бұл видео сіздер үшін. QR код бұл ақпаратты жылдам оқуға мүмкіндік беретін матрицалық код. Ең алдымен Google-ға QR Code Generator жазамыз. Сол кезде бізде бірнеше нұсқалар шығатын болады. Бізге керегі осы көкпен берілген парақшаға кіреміз. Тіркелу батырмасын басамыз. Өзіміздің почтамызды таңдаймыз. Енді сұраққа жауап беруіміз керек. QR кодты қандай мақсатта қолданамыз? Яғни коммерческий ма, жоқ па, соған жауап беру керекпіз. Дайын болды. Енді міне негізгі бет шықты. Мұнда қарасаңыздар PDF-ті, әлеуметтік желіні, кез келген парақшаларды, суретті, музыканы барлығын QR кодқа айналдыра алады екенбіз. Ендеше бірге жасап көрейік. Үлгі ретінде мен өзімнің YouTube видеомның сілтемесін аламын. Копировать етіп алдым. Енді жаңағы парақшаға келіп вставить етеміз. Және кішкене создавать етемізді кішкене күтеміз. Ең қызығы, QR кодтың өзін түрліше сәндеуге болады. Міне оның рамкасын сәндеуге болады, таңдай аласыздар. QR кодтың өзінің ішіндегі қарадақтарын таңдай аласыздар. Және логотипті қоя аласыздар. Жүктеу батырмасын басамыз және нәтиже дайын. QR код жасаудың екінші жолын көрсеткім келіп отыр. Google-ға QR Code Monkey деп жазамыз. Шыққан бірінші парақшаға кіреміз. Мұнда да тіркелуіміз қажет. Үлгі ретінде YouTube каналымның сілтемесін қойып көреміз. Ол үшін YouTube-ті басамыз. Осы жерге сілтемені вставить ететін боламыз. Келесі кезекте QR параметрін өзіңізге ұнаған нұсқалар бойынша өзгертіп шығасыз, яғни түсін деген сияқты. Енді жүктеп аламыз. Нәтижесін көрейік. QR кодты тегін жасаудың үшінші нұсқасын назарларыңызға ұсынамын. Google-ға мына берілген тақырыпты жазсаңыздар, сіздер бірден парақшаға өтетін боласыздар. Алдымен тіркеліп аламыз. Менде осы компьютердегі почтам арқылы кіріп жатырмын. Негізгі бет шықты. Енді мен сіздерге үлгісін көрсетейін. Ол үшін создать новый QR кодты бастық. Өздеріңіз көріп отырғандай, текст, аудио, Wi-Fi, карта барлығын QR кодқа айналдыра аласыздар. Менің үлгім YouTube болғандықтан, YouTube'тың сілтемесін осында алып келдім.
QR кодтың атауын да көрсете аласыздар. Дайын болды, енді нәтижесін көрейік. Төменнен өздеріңізге осы QR-ды сәндеп, әртүрлі шаблондарды алсаңыздар болады. Маған осы 3 QR-дың ішінен ең ұнағаны осы QR код жасау парақшасы болып отыр. Өте әдемі нұсқалар бар екен. QR кодқа әртүрлі логотипті қоя аласыздар. Мен мысалға YouTube-тікін қойдым. Нәтижесі көз қуантады. Маған сондай ұнап отыр. Сіздерге де ұнады деген үміттемін. QR код жасауда пайдалы, тегін, әрі оңай болатын келесі парақшаны да өздеріңізге белгілеп алуды ұсынамын. Мұнда сіздер тіркелмей-ақ бірден іске кірісе берсеңіздер болады. Міне мен сілтемемді осында алып келейін. Төменнен сіздер параметрін өзгерте аласыздар. Рамкамен, фонмен, суретпен. Мен QR кодтың ортасына басқа суретті жүктеп көруім келіп отыр. Нәтижесін көрсетейін сіздерге. Қазір үлкейтіп те көрсететін боламын. Ал сіз бүгінгі QR парақшасының қай нұсқасын таңдар едіңіз? Бөлісе кетіңіз. Сәлем бәріне, сіздермен бірге Ноғайбек Асылай. Дәстүрлі сабақтан шаршадыңыз ба? Оқушыларды қызықтыру мүмкін емес сияқты көріне ме? Сабыр сақтаңыз. Сізге керемет шешім тауып қойдым. Ол Lumiere. Бұл платформаның көмегімен сабақты ойынға айналдырып, оқушылардың белсенділігін арттыра аласыз. Ой, тағы бір қиын сайт қой, деп ойлап тұрсыз ба? Ондай емес. Мұнда барлығы оңай. Сізге тек 3 қадам қажет. Бірінші, презентация әзірлеу. Екінші, интерактивті қосу, тесттар, ойындар, сурет салу, бәрі бар. Үшінші, бөлісу және басқару. Бірден тапсырманы алып, онлайн бір уақытта орындай алады. Платформаға шолу жасайық. Міне Lumiere сайтын біз Google-ға жазсақ, осы парақша шығады. Негізгі менюін таптық.
Міне осы жерден қалаған ойындарыңызды таңдай аласыздар. Тест с монстром дегенді көрейік. Осы жерге көп жауапты сұрақ қоя аласыздар, немесе жалған өтірік деген сұрақты, жалған шынайы деген сұрақты қоя аласыздар. Менде сұрақтар дайын болғандықтан Word'тан алып қойдым. Барлығы 5 сұрақ. Енді ойынға көшейік. Міне екі фон беріпті. Бір фонды таңдап аламыз. Готово деп басамыз. Бұл тапсырманы орындау үшін оқушылар керек бізге. Сол үшін сілтемесін жіберейік. Ойынға сілтеме жіберу үшін начало дегенді басамыз. Осы жерде QR немесе код шығады. Оқушылар өз телефондарынан осы белгілер арқылы өте алады, яғни QR немесе сандар арқылы. Ал бастайық. Негізі көп адам болған қызық болады, бірақ бұл жерде менде бір ғана адам. Егер көп болса, топқа бөлуге болады. Мұнда қазір сіздерге телефоннан кірген кездегі ойынның түрін көрсете алам. Міне оқушылар ашқан кезде осындай сұрақ шығатын болады. Ойынның екінші түрі игровой шоу дегенді мәзірден таңдап алдым. Сұрақтарын өздеріңіз теріп жазып шығасыздар. Көп жауаптыны таңдадым. Қазір мұны да ойнап бірге көрейік. Айта кетейік, бұл ойынды да міндетті түрде оқушылар өздерінің телефондарынан ссылкаларды немесе кодты ашу арқылы қатыса алады. Ал бұл ссылканы қалай жібереміз десеңіздер, міне YouTube-қа кіресіздер, поделицаны басамыз. Осы жерде получить ссылку деп тұр. Сіздерге тағы бір ойынды көрсеткім келіп отыр. Lumio-дің барлық мүмкіндігін пайдаланғандарыңызды қалаймын. Үшінші ойын мәзірде міне игровые задания. Осы жерде бірінші тұрған гонки ойынын көрейік. Дәл бағанағыдай қайталаймыз. Сұрақты жазамыз, сосын сақтаймыз. Ойнап көреміз бе?
Қатысушылардың санын анықтайсыздар. Бұл жерде де оқушылар QR арқылы қосыла алады. Енді сіздерге осы платформадағы басқа әріптестеріміздің әзірлеген жұмыстарын да пайдалануға болатындығын көрсеткім келеді. Ол үшін библиотека Lumio деген жерге кіреміз. Осы жерде сіздерге барлығы берілген ойындар, презентация, тесттер бар. Өздеріңіз мына жерден сыныпты, атын, пәнді таңдай отырып, әрқайсысын жеке-жеке ашып, мүмкін өздеріңізге бір тиімдісін таңдап алсаңыздар болады. Мен numbers деген тақырып таңдадым, яғни сандар ағылшын тіліндегі. Сыныпты белгіледім. Енді осы жерге ойындар шықты. Ішінен көзіме ең ұнамдысын таңдап алдық. Өз профилімізге осы ойынды сохранить етіп алайық. Ойынды ойнамас бұрын осы парақшаны оқушылармен бөлісуге болады. Олар осы ойынға қатыса алу үшін QR немесе мына арнайы кодты теретін болады сайтта. Ал тапсырмамен танысып көрейік. Бұл жерде сандар мен олардың жазылуын сәйкестендіру керек екен. Бұл да өте қызықты, кез келген пәнде қолдануға болады. Ал сіз ең алдымен қай ойынды ойнатар едіңіз? Бөлісіңіздер, лайк басыңыздар, қолдауларыңыз өте маңызды. Сәлем, жақсыларым. Сіздермен бірге мен Ноайбек Асылай. Бүгін сіздерді интерактивті оқытудың тренді EducaPlay платформасымен таныстыратын боламын. Неге бәрі EducaPlay платформасын таңдайды? Себебі тесттер, викториналар, ойындар барлығы бір жерде. Ең бастысы тегін. EducaPlay платформасы да жасанды интеллект құралы. Сенбейсіз бе? Видеоны соңына дейін көріңіз және жақында ашық сабағы бар әріптесіңізге жіберіп қойыңыз.
Ал ендеше бастайық. Google Educa Play жазамыз. Міне, алғашқы шыққан сайтқа кірдік. Негізгі бетте сіздер тіл таңдай аласыздар, ағылшын және орыс тілі. Тіркелу үшін Google арқылы кірген сіздерге оңайырақ болады. Негізгі бет шықты. Енді біз ойын жасауымыз керек. Ол үшін міне новый деген батырманы басамыз. Міне осы бетте Educa Play платформасының меню деп атасақ болады. Себебі осы жерден сіздер өздеріңіздің жандарыңызға қажетті тапсырманы, викторинаны, тест түрін таңдай аласыздар. Ал мен сіздерге ең танымал бақа ойынын көрсетейін. Тапсырманы таңдаған кезде жиі сіздерге шығатын болады. Осы жерге тақырып жазсаңыздар, ол сіздерге дайын тапсырма құрастырып беретін болады. Немесе мен сияқты егер сұрақтарыңыз дайын болатын болса, онда бір-біртіндеп тапсырмаларды теріп, жазып шықсаңыздар болады. Дайын, яғни дұрыс жауапқа жанына птичка қойып шығасыздар. Дұрыс емес болса, X-ті басасыздар. Сұрақтарды қалаған тілдеріңізде жаза аласыздар. Қазақ тілі, ағылшын, орыс тілі. Сұрақтар дайын. Енді келесі мәзірге, келесі таңдауға өтетін боламыз. Бұл бетте сіздер толтыру керек ақпарат ол leaves, яғни қатысушылардың қанша өмір бере аласыздар оларға. Ұтылып қалған жағдайда ойындық 2 рет ойнай ала ма, соны жазасыздар. 3 рет ойнай ала ма. Келесі уақыт, әр тапсырмаға қанша секунд бересіздер. Мен 3 секунд дедім. Негізгілер осы. Келесі мәзірге өтеміз. Үшінші, бұнда ақпарат, тақырыпты жазамыз. Description, суреттеп өтесіздер, қай сыныпқа арналған деген секілді. Ойынды сақтамас бұрын превьюді басу арқылы ол қандай түрде болады ойын, соны бір қарап көрсеңіздер болады. Мұнда да тіл таңдай аласыздар, ағылшын немесе орыс тілі. Міне дауыстарын өзгерте аласыздар, ақпарат берілген. Ойынды сақтаймыз. Сілтемесін оқушылардың чатына жіберсеңіздер, олар бір уақытта барлық оқушы өз телефондарына кіріп, ойынға қатыса алады, өздерінің бал ұпайларын иемденеді. Ойынды ойнап көреміз бе? Міне ұпай шықты. Астында отчет деген батырманы басу арқылы дұрыс жауаптарын көре алады. Ал мына файл деген белгіні бассаңыздар, оқушылар туралы отчетты көресіздер. Яғни, егер оқушылар өз Google почталарымен кірген болса, онда оқушылардың аты-жөндері шығып тұрады. Назарларыңызға тағы бір тапсырманы тексеріп көруді ұсынғым келіп отыр. Бірінші тұрған расстановка. Бұл жерде біз жасанды интеллект арқылы сұрақты құрастырып көрейік. Тақырып Қазақстан деп жаздым. Маған тарихқа қатысты құрастырып берген екен. Соны көрсетейін сіздерге. Бүгінгі жиі құралы сіздерге пайдалы болды деген ойдамын. Educa Play платформасында қандай тапсырмаларды негізі өздеріңіз қолданып көрдіңіздер? Айта кетсеңіздер. Ура! Біз жеңдік!
Әрине тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, әрқайсыңыздың қолдауыңыз өте маңызды. Сәлем достар, сіздермен бірге мен Ноғайбек Аслай. Бүгін біз сабақты ойынға айналдыратын керемет әдіспен танысамыз. Educaplay платформасында 3 қызықты ойын құрап, оны сабақта қалай қолдануға болатынын көрсетемін. Ендеше Memory Game, Alphabet Game және Crossword жасауды бірге үйренейік. Видеоның соңында бонус лайфхак бар, сондықтан соңына дейін қараңыз. Алғашқы ойынды құрастыру үшін мәзірден память деген батырманы басамыз. Алдарыңыздан жасанды интеллект шығады. Осы жерге өз тақырыптарын жазсаңыздар, бірнеше секундтың ішінде ғана сіздерге тапсырма ұйымдастырып береді. Тапсырмамыз дайын, енді ойнап көрсек қайтеді? Ойынның шарты бойынша бірдей сөздерді сәйкестендіру керек, немесе сөздер мен суреттерді жұптастыруға болады. Енді бұл тапсырмаларды кез келген пәнде қолдана аламыз. Мысалға, тілдік пәндерде жаңа сөздер мен олардың мағыналарын сәйкестендіру, математикада есептің берілуі мен жауабын сәйкестендіру, және тағы да басқа пәндерде берілген суреттер мен сөздерді сәйкестендіре аласыздар. Келесі әріпті дұрыс таңдау ойынын құрастыру үшін мәзірден таңдап аламыз алфавит деген ойынды. Міне интеллект шықты, осы жерге тақырыбымызды жазамыз. Бірнеше секунд және хоп, жауаптар дайын. Сұрақ тапсырма дайын. Ойнап көрейік. Ойынның шарты берілген сұраққа жауап беру үшін сол сөз мына көрсетілген әріптерден басталуы қажет. Бұл тапсырманы барлық пәнде қолдануға болады. Үй тапсырмасын тексеру мақсатында ми шайқау тапсырмасы бойынша қолдануға болады. Әсіресе термин сөздер және жаңа сөздерді таныстырғанда өте пайдалы болмақ. Үшінші ойын барлығымызға танымал кроссворд. Мәзірден кроссворд таңдайсыздар. Міне жиыға қалаған тақырыптарыңызды тересіздер. Тапсырмамыз дайын. Енді орындап көрейік, өте қызықты болайын деп тұр. Бірге көрейік. Назарларыңызға бонус лайфхакпен бөлісетін уақыт келді. Оқушыларыңызға үй тапсырмасына ойын ұйымдастыруды осы платформада құрастыруды тапсырыңыздар. Бұл олардың креативтілігін арттырады. Ал сіз ең алдымен қай ойынды ойнатар едіңіз? Бөлісіңіздер, лайк басыңыздар, қолдауларыңыз өте маңызды. Қалайсыздар жақсыларым? Бүгін біз барлық пәнде хит болып қолданыста жүрген жасанды интеллекттің жаңа құралымен мен сияқты кез келген фотоны сөйлеткілеріңіз келе ме? Осы каналға тіркеліңіздер. Бүгін біз суреттерді қалай сөйлететінімізді үйренеміз. Егер сізге бұл тақырып қызықты болса, видеоның соңына дейін көріңіз және лайк басып арнаға жазылуды ұмытпаңыз.
Мұнда біз DID онлайн сервисін қолданамыз. Бұл құралды мұғалімдер, блогерлер және контент жасаушылар пайдалана алады. Ал мұғалімдерге төмендегі мақсатта қолдануға ұсынар едім. Do we know what happens at the end of book? Ал ендеше бастайық. Googleға did.com сайтын тереміз. Сол кезде бізге сайтқа бірден кіретін боламыз. Міне алғашқы бетінде сіздерге тіл таңдауға болады. Ағылшын және орыс тілі. Мен ағылшын тілін қалдырдым. Енді тіркелу үшін логинді басамыз. Мұнда сіздер Google арқылы тіркелсеңіздер болады және Apple арқылы. Мен Google'ды таңдадым. Осы жерде өзімнің емайлым дайын болғандықтан өзімнің емайлымды таңдадым. Енді бірден парақшаға өтеміз. Ол жерде бізге кішкене сұрақтар болады. Соған жауап беруіміз қажет. Алғашқы сұрақ DID сайтын қандай мақсатта қолданасыз? Жұмыс үшін дедік. What's your role? Сіздің бұндағы роліңіз қандай? Бұл жерде команда мүшесі дегенді таңдадым. Келесі DID бұл сайтты сіз қандай мақсатта қолданбақсыз? Мен бұл жерде оқыту және білім беру дедім. Келесі сіздің негізгі аудиторияңыз кімдер? Бұл жерде кішкене жақынырақ келетіні internal teams болып тұр, яғни ішкі команда. Сосын how many people are in your company, яғни сіздің компанияңыз қанша адам деген сұрақ беріп тұр екен. Жуықтап жауап бердік. Бұл сіздің компанияңыз, яғни қандай өндіріске жатады депті. Оқыту және білім беру деген таңдадым. Осымен сұрақтар аяқталды. Міне бізге керекті бет экранға шықты. Негізгі осы бет керек бізге. Create video, яғни видеоны жасау батырмасын басамыз. Осы жерде қазір дайын фотоларды жүктейтін боламыз. Егер сіздер компьютерге жүктеген болсаңыздар, осы сайтқа қазір көшіріп әкелу арқылы видеоға жан беретін боламыз, яғни видеоны сөйлететін боламыз. Фото жүктелді. Енді жоғарыдан фотоның бізге керекті оның көлемін өзгертетін боламыз. Осы жерде ер адамның дауысына ауыстыруымыз керек. Енді керекті мәтінді мен Wordқа дайындап қойғанмын. Осы мәтінді копировать етіп осы жерге қоятын боламыз. Сол кезде осы мәтінді сөйлейтін болады. Бірақ бір ескертетін жағдай, 10 сөзден аспау керек. Видео сөйлеу үшін 10 сөзден аспау керек. Сол себепті мен мына жерден артық кейбір сөздерді қысқартуға тура келеді. Сондай-ақ сіздер дыбыстың сөйлеу жылдамдығын төмендетіп немесе жылдамдата аласыздар. Мен өзімдікін төмендеттім. Do we know what happens at the end of book? Do we know what happens at the end of book? Видеоны сақтамас бұрын атауын өзгертіп алайық. Muslim деп жазып алдық. Енді сақтаймыз. Generate. Let's go. Міне видео жүктелуде. Қазір бір көрейік.
Do we know what happens at the end of book? Do we know what happens at the end of book? Осылай дайын болған видеоларды компьютерге сақтау үшін 3 нүктені бассаңыздар, download деген шығады, яғни жүктеу, осыны бассаңыздар, сіздерге міндетті түрде ол компьютеріңізге сақталатын болады. Which paragraph describes an event in the book? Міне видеомыз дайын. Егер сіздерге бүгінгі ақпарат пайдалы болған болса, жоғалтпас үшін арнама тіркеліңіздер, лайк басып, әріптестеріңізге жіберіп қойыңыздар. Сәлем, жақсыларым. Сіздердің білім алушыларыңызға Kahoot ұнай ма? Егер Kahoot ұнаса, бұл ойын платформасы да балапандарыңызға ұнайтынына кепілдік беремін. Бүгін Gymkit викториналық ойын платформасын таныстыратын боламын. Ең қызығы, бұл платформаны бастапқыда мектеп оқушысы жасап шығарған. Ол сабақтарды қызықты еткісі келген екен. Бұл платформа білім мен ойынды ұштастырған мұғалімдерге must-have сайт. Ендеше бастайық. Googleға Gymkit сайтын тереміз, сол кезде бірден сайтқа кіретін боламыз. Көкпен берілген sign up for free, яғни тегін тіркелуді басамыз. Осы жерде Google арқылы тіркеліп, яғни жалғастырамыз. Мен өзімнің почтамды таңдадым. Жалғастыру батырмасын басамыз. Енді бізге мұғалім немесе оқушы ретінде таңдай аламыз. Educator, яғни мұғалім таңдадық. Мемлекетті таңдайсыз. Келесі кезекте өз пәндеріңіз таңдайсыздар. Мен ағылшын тілін таңдадым. Енді негізі бағана бірінші бетінде сіздерге орыс тілі де шығу керек етін. Сіздерге орыс тілі шыққан кезде орыс тілін таңдасаңыздар, осы берілген пәннің барлығы орыс тілінде сіздерге беріледі. Немесе шатасып кетсеңіздер, басқа пән таңдап қойсаңыздар, ештеңе етпейді. Онда айырмашылығы жоқ. Келесі grade level, яғни сіздерге орта мектепті таңдадым. Жалғастыру. Міне біз тіркелдік, негізгі бет шықты. Next баса бересіздер, яғни келесі жабамыз. Негізгі бет дайын. Осы жерде жаңа ойынды құрастыру үшін New Kit батырмасын басыңыздар. Мұнда ойынның атауын, тіл, қай тілде болмақ, және қай пәннен өтпексіздер, соны тіркейміз. Мысал ретінде тақырыпты body parts, яғни дене мүшелері деп таңдап алдым, оңай тақырып алдым. Келесі тіл, мен қазақ тілін таңдадым. Өздеріңізге керекті тілді мына жерден таңдай аласыздар. Пән қалдырдым. Келесі жалғастырамыз. Осы жерден жай ғана бір фон таңдап алсаңыздар болады. Сұрақтарды қосу үшін add question батырмасын басыңыз. Міне, осы жерде question деп тұр, яғни қазақ тілінде немесе орыс тілінде сұрағыңызды жаза аласыз. Төменге жауаптарын белгілейсіз. Егер дұрыс жауап болған болса, онда осы жасыл белгіні қалдырасыз. Егер қате жауап болса, онда үстінен бассаңыз, ол қызарады. Мен өз жауаптарымды жазып жатырмын.
Жоғарғы жағында байқасаңыздар, сұраққа сурет қоя аласыздар, аудио қоя аласыздар, немесе формула қоя аласыздар. Міне, бірінші сұрақ дайын. Екінші сұрақты қосу үшін қайтадан add question дәл осылай жалғастыра бересіздер. Осы жолға сұраққа суретті қойып көрмекпін. Ол үшін add photo суретті қоюды таңдадық. Міне upload скачать батырмасын басамыз. Алдын ала дайындап қойған фотоны тауып алып, осында алып келетін боламыз. Мысал ретінде мен 3 сұрақ әзірлеген болатынмын. Олар дайын. Енді ойнап іс жүзінде қарастырып көрейік. All done, яғни аяқталды дегенді басамыз. Міне тұр body parts, play live, яғни онлайн түрінде ойнау батырмасын бастық. Енді мына жерден қай ойынды ойнағыларыңыз келеді, біреуін таңдап аласыздар. Есте сақтайтын жайт, бұл ойындар, бұл сайт 2 аптаға жарамды. Сіздер 2 апта ғана қолдана аласыздар. Бірақ қаласаңыздар кейінірек басқа бір почта ашып, қайтадан өздеріңізге осы сайтқа кіре аласыздар. Мен бірінші ойынды таңдадым. Жалғастыру батырмасын басамыз. Бұл жерде барлық сұрақтарға қанша уақыт бересіз, соны жазу керексіз. Келесі сізден рұқсат сұрап тұр. Оқушыға дұрыс жауабын көрсету ұтылған жағдайда 10 таңдайсыз. Ұпайды 1000 деп солге қалдырдым. Жалғастыру батырмасын басамыз. Ойынға арналған негізгі бетке өттік. Kahoot платформасындағыдай бізге код берілген. Осы кодтың үстін бассаңыздар, QR-да беріледі. Оқушылар осыны сканерлеу арқылы ойынға әрқайсы жеке-жеке онлайн қатыса алады. Ал сіздің экраныңыздан қанша оқушы қатысып отқаны, аттары кімдер, кім қатысып отқанын көре аласыздар. Ойынға қатысушы оқушылар түгел кіргеннен кейін Start Game, яғни бастау батырмасын басамыз. Енді әрбір оқушы өз телефонынан отырып ойынды бастай береді. Бұл ойын түрінің шарты бойынша жаңағы персонаж секіру арқылы кедергілерден өту керек. Ал кедергілерден өту үшін оған күш, энергия керек. Ал энергияны алу үшін ол осы сұрақтарға жауап беру керек. Бұл ойын балаларға, студенттерге, барлық жасөспірімдерге қызық. Бұл платформаны сабақта қолдану арқылы бірде-бір оқушы назардан тыс қалмайды. Ойынның соңында қай оқушы қанша ұпай алғанын тексере аласыздар және жеңімпазды автоматты түрде өздеріңіз анықтай аласыздар. Егер ақпарат пайдалы болған болса, тіркеліңіздер, лүпіл қалдырыңыздар. Келесі видеода тағы қандай платформаны қарастырғанымызды қалайсыз? Пікірге жазыңыздар.
Сіздермен бірге мен Ноайбек Аслай. Бүгін сіздерді интерактивті оқытудың тренді EducaPlay платформасымен таныстыратын боламын. Неге бәрі EducaPlay платформасын таңдайды? Себебі тесттер, викториналар, ойындар барлығы бір жерде. Ең бастысы тегін. EducaPlay платформасы да жасанды интеллект туралы. Сенбейсіз бе? Видеоның соңына дейін көріңіз және жақында ашық сабағы бар әріптесіңізге жіберіп қойыңыз. Ал ендеше бастайық. Google'a EducaPlay жазамыз. Міне алғаш шыққан сайтқа кірдік. Негізгі бетте сіздер тіл таңдай аласыздар, ағылшын және орыс тілі. Тіркелу үшін Google арқылы кірген сіздерге оңайырақ болады. Негізгі бет шықты, енді біз ойыны жасауымыз керек. Ол үшін міне новый деген батырманы басамыз. Міне осы бетте EducaPlay платформасының меню деп атасақ болады. Себебі осы жерден сіздер өздеріңіздің жандарыңызға қажетті тапсырманы, викторинаны, тест түрін таңдай аласыздар. Ал мен сіздерге ең танымал бақа ойынын көрсетейін. Тапсырманы таңдаған кезде жиі сіздерге шығатын болады. Осы жерге тақырып жазсаңыздар, ол сіздерге дайын тапсырма құрастырып беретін болады. Немесе мен сияқты егер сұрақтарыңыз дайын болатын болса, онда бір-біріндеп тапсырмаларды теріп, жазып шықсаңыздар болады. Дайын, яғни дұрыс жауапқа жанына птичка қойып шығасыздар, дұрыс емес болса X-ті басасыздар. Сұрақтарды қалаған тілдеріңізде жаза аласыздар. Қазақ тілі, ағылшын, орыс тілі. Сұрақтар дайын. Енді келесі мәзірге, келесі таңдауға өтетін боламыз. Бұл бетте сіздер толтыру керек ақпарат ол leaves, яғни қатысушылардың қанша өмір бере аласыздар оларға. Ұтылып қалған жағдайда ойындық 2 рет ойнай ала ма, соны жазасыздар, 3 рет ойнай ала ма. Келесі уақыт, әр тапсырмаға қанша секунд бересіздер. Мен 3 секунд дедім. Негізгілер осы. Келесі мәзірге өтеміз. Үшінші, бұнда ақпарат, тақырыпты жазамыз. Description, суреттеп өтесіздер, қай сыныпқа арналған деген секілді. Ойынды сақтамас бұрын превьюді басу арқылы ол қандай түрде болады ойын, соны бір қарап көрсеңіздер болады. Мұнда да тіл таңдай аласыздар, ағылшын немесе орыс тілі. Міне дауыстарын өзгерте аласыздар, ақпарат берілген. Ойынды сақтаймыз. Сілтемесін оқушылардың чатына жіберсеңіздер, олар бір уақытта барлық оқушы өз телефондарына кіріп, ойынға қатыса алады. Өздерінің бал ұпайларын иемденеді. Ойынды ойнап көреміз бе? Міне ұпай шықты. Астында отчет деген батырманы басу арқылы дұрыс жауаптарын көре алады. Ал мына файл деген белгіні бассаңыздар, оқушылар туралы отчетты көресіздер. Яғни, егер оқушылар өз Google почталарымен кірген болса, онда оқушылардың аты-жөндері шығып тұрады. Назарларыңызға тағы бір тапсырманы тексеріп көруді ұсынғым келіп отыр. Бірінші тұрған расстановка. Бұл жерде біз жасанды интеллект арқылы сұрақты құрастырып көрейік. Тақырып Қазақстан деп жаздым. Маған тарихқа қатысты құрастырып берген екен.
соны көрсетейін сіздерге. Бүгінгі жиі құралы сіздерге пайдалы болды деген ойдамын. EducaPlay платформасында қандай тапсырмаларды негізі өздеріңіз қолданып көрдіңіздер? Айта кетсеңіздер. Ура! Біз жеңдік! Әрине тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Әрқайсыңыздың қолдауыңыз өте маңызды. Сәлем, жақсыларым. Сіздердің білім алушыларыңызға Kahoot ұнай ма? Егер Kahoot ұнаса, бұл ойын платформасы да балапандарыңызға ұнайтынына кепілдік беремін. Бүгін Gymkit викториналық ойын платформасын таныстыратын боламын. Ең қызығы, бұл платформаны бастапқыда мектеп оқушысы жасап шығарған. Ол сабақтарды қызықты еткісі келген екен. Бұл платформа білім мен ойынды ұштастырған мұғалімдерге must-have сайт. Ендеше бастайық. Googleға Gymkit сайтын тереміз, сол кезде бірден сайтқа кіретін боламыз. Көкпен берілген sign up for free, яғни тегін тіркелуді басамыз. Осы жерде Google арқылы тіркеліп, яғни жалғастырамыз. Мен өзімнің почтамды таңдадым. Жалғастыру батырмасын басамыз. Енді бізге мұғалім немесе оқушы ретінде таңдай аламыз. Educator, яғни мұғалім таңдадық. Мемлекетті таңдайсыз. Келесі кезекте өз пәндеріңіз таңдайсыздар. Мен ағылшын тілін таңдадым. Енді негізі бағана бірінші бетінде сіздерге орыс тілі де шығу керек етін. Сіздерге орыс тілі шыққан кезде орыс тілін таңдасаңыздар, осы берілген пәннің барлығы орыс тілінде сіздерге беріледі. Немесе шатасып кетсеңіздер, басқа пән таңдап қойсаңыздар, ештеңе етпейді. Онда айырмашылығы жоқ. Келесі grade level, яғни сіздерге орта мектепті таңдадым. Жалғастыру. Міне біз тіркелдік, негізгі бет шықты. Next баса бересіздер, яғни келесі жабамыз. Негізгі бет дайын. Осы жерде жаңа ойынды құрастыру үшін New Kit батырмасын басыңыздар. Мұнда ойынның атауын, тіл, қай тілде болмақ және қай пәннен өтпексіздер, соны тіркейміз. Мысал ретінде тақырыпты body parts, яғни дене мүшелері деп таңдап алдым. Оңай тақырып алдым. Келесі тіл, мен қазақ тілін таңдадым. Өздеріңізге керекті тілді мына жерден таңдай аласыздар. Пән қалдырдым. Келесі жалғастырамыз. Осы жерден жай ғана бір фон таңдап алсаңыздар болады. Сұрақтарды қосу үшін add question батырмасын басыңыз. Міне, осы жерде question деп тұр, яғни қазақ тілінде немесе орыс тілінде сұрағыңызды жаза аласыз. Төменге жауаптарын белгілейсіз. Егер дұрыс жауап болған болса, онда осы жасыл белгіні қалдырасыз. Егер қате жауап болса, онда үстінен бассаңыз, ол қызарады. Мен өз жауаптарымды жазып жатырмын. Жоғарғы жағында байқасаңыздар, сұраққа сурет қоя аласыздар, аудио қоя аласыздар, немесе формула қоя аласыздар. Міне бірінші сұрақ дайын. Екінші сұрақты қосу үшін қайтадан add question, дәл осылай жалғастыра бересіздер. Осы жолға сұраққа суретті қойып көрмекпін. Ол үшін add photo суретті қоюды таңдадық. Міне upload sketch батырмасын басамыз.
алдын ала дайындап қойған фотоны тауып алып, осында алып келетін боламыз. Мысал ретінде мен 3 сұрақ әзірлеген болатынмын. Олар дайын, енді ойнап іс жүзінде қарастырып көрейік. All done, яғни аяқталды дегенді басамыз. Міне тұр, body parts, play live, яғни онлайн түрінде ойнау. Батырмасын бастық. Енді мына жерден қай ойынды ойнағыларыңыз келеді, біреуін таңдап аласыздар. Есте сақтайтын жайт, бұл ойындар, бұл сайт 2 аптаға жарамды. Сіздер 2 апта ғана қолдана аласыздар. Бірақ қаласаңыздар кейінірек басқа бір почта ашып, қайтадан өздеріңізге осы сайтқа кіре аласыздар. Мен бірінші ойынды таңдадым. Жалғастыру батырмасын басамыз. Бұл жерде барлық сұрақтарға қанша уақыт бересіз, соны жазу керексіз. Келесі сізден рұқсат сұрап тұр. Оқушыға дұрыс жауабын көрсету ұтылған жағдайда 10 таңдайсыз. Ұпайды 1000 деп солге қалдырдым. Жалғастыру батырмасын басамыз. Ойынға арналған негізгі бетке өттік. Kahoot платформасындағыдай бізге код берілген. Осы кодтың үстін бассаңыздар QR-да беріледі. Оқушылар осыны сканерлеу арқылы ойынға әрқайсы жеке-жеке онлайн қатыса алады. Ал сіздің экраныңыздан қанша оқушы қатысып отқаны, аттары кімдер, кім қатысып отқанын көре аласыздар. Ойынға қатысушы оқушылар түгел кіргеннен кейін Start Game, яғни бастау батырмасының басамыз. Енді әрбір оқушы өз телефонынан отырып ойынды бастай береді. Бұл ойын түрінің шарты бойынша жаңағы персонаж секіру арқылы кедергілерден өту керек. Ал кедергілерден өту үшін оған күш, энергия керек. Ал энергияны алу үшін ол осы сұрақтарға жауап беру керек. Бұл ойын балаларға, студенттерге, барлық жасөспірімдерге қызық. Бұл платформаны сабақта қолдану арқылы бірде-бір оқушы назардан тыс қалмайды. Ойынның соңында қай оқушы қанша ұпай алғанын тексере аласыздар және жеңімпазды автоматты түрде өздеріңіз анықтай аласыздар. Егер ақпарат пайдалы болған болса, тіркеліңіздер, лүпіл қалдырыңыздар. Келесі видеода тағы қандай платформаны қарастырғанымызды қалайсыз? Пікірге жазыңыздар.